Всем привет, достар! Сендер менің каналымдасыңдар, Шахнияз. И мен бүгін антистресс, игра кальмара, тағы да лапкиларымды көрсететін боламыз. Бізде бүгін обзор. Давай, Шахнияз, баста. Ең бірінші игра в кальмарадан бастаймыз. Давай. Міне, мынау андай ойын, былай лақтырып и ал. Қараңдар, біз мынаны істеген кезде бізде неудачный попыткалар болып қалды осындай. Иә. Вот. Ал енді мынандай, бұл қазақша бес тас дейді ойынның атын. Былай лақтырған кезде алып алады, лақтырған кезде алып алады. Осылай, короче, ойналатын ойын. Өте күшті ойын. Біз қазір Шахнияз екеуміз жақсы ойнаймыз осы ойында. Өте күшті. И мынау аяқпен былай теуіп ойнайтын последний, бесінші ойын. Ал енді антистресстарымды көрсетейік. Мына антистресстарым мынау мынандай былайынан. Ал мынау болса қандай слайм сияқты, как будто бы, бірақ шықпайды. Ал мына былай, мына дауысы шығады и сосын былай айналдыра аласыз. Өте күшті. Енді давай лапкиларды көрсетеміз ба? Бәрін, иә, давай. Бәрін шашайық, сөйтіп ашамыз бәрін бір бірден. Міне. Қараңыздар, бізде қаншама лапки. Ал онда давай бәрін ашайық. Ең бірінші үлкеннен бастайық, иә? Иә. Бізде бұл ең үлкен лапки. Міне. Бұл лапкиді қанша рет ұстасам, даже менің қолымнан үлкен тұрады. Міне. Ал енді прозрачный лапки. Бізде бұл осындай лапки. Тағы да бізде жабысқақ лапкилар да бар. Қатты жабысқақ. Вот эти лапки. Міне, тағы да мындай екеуі бар. Қараңдар, осындай лапки бар бізде еще. И мынау жанатын лапки. Қазір көрсетемін жандырып. Он былай. Блин. Сенбей қалды. Короче, мынау жанады ғой. А, міне А, жанады. вот, смотрите, қандай классный. Жанады. Аха, енді мынандай новогодний лапки. Новогодний, вау, смотрите, қандай әдемі. Дед Морозбен ішінде. Иә. Очень классно. И осы твердый, қараңыздар, мынандай. Ал басқалары болса кішкентай болса, ал мынау үлкен. Енді мыналар не істеп қойған екен, қарасы жаңа. Осылай тұрып қалған. Осылай. Міне, қараңыздар, плоский лапки. Ужас. Ну, бізде осындай обычный лапки болған бұрын. Қазір енді осылайынан болып қалды. Мынау не енді? Қалай болып қалған вообще? Түсінбей қалғансың ғой. Міне, тағы да мынандай лапки. И сөйтіп кішкене қатты жабысып қалды. Қандай күшті лапкилар, әртүрлі цветтерде еще. Вау, мынау біздің ең қатты липкий, иә? Ең қатты Жоқ, липкий. Мынау қатты. А, да, кстати. Просто бұлар қатты жабысады. Оның соңында көрсетеміз. Спойлер болды. Смотрите, қандай әдемі. Мына біз мынау лапкиді мынаның ішіне салып қойғанбыз біз. Бүгін сен, Шахнияз, қайдан алып едің? Бір съемкаға барған кезде алып едің ғой. Иә, Қостанайға барған кезде. Қостанайға барған кезде осындай Абай деген бір нәрсе алды. Сосын осындай типа пакетик екен, әдемі, смотрите. А, Семейге барған кезде. А, Семей, иә. Мынау да кішкене жабысып қалыпты, қараңдар, плоский болып. Мына бізде не, единорог, да, вроде? Мына единорог па? Иә, единорог қой. Не знаю, Бұл единорог. почти ең бірінші лапкилардың бірі болды. Екеуі, осы екеуін бірге алғам. Ең бірінші лапки. Вау, смотрите, қаншама лапки. Сөйтіп мынау лапки тағы да бар. Бізде осы Тағы мынандай лапки. Смотрите, розовый. Біз бұны Wildberries-тен заказ бергенбіз. Иә. Тоже липкий. Ол біз, смотрите, Мынау мынаның екі единорог. А, еще мынандай екеуі тоже. Жоқ, үшеуі де жақсы. А, мына үшеуі екен. Давай онда бірге жақын, бірге қойып қоямыз қасына. О, давай. Тройняшки. Қалай жанушы еді, ұмытып қалдым. Ал мынаны қараңыздар, енді ең қатты липкий лапка. Мынау біз осындай лапкиміз. Шариктармен істеп қойғанбыз, Шанец екеуміз. Ішінде тола шапки. Ой, ё, жабысып қала береді. Бізде еще өте көп лапки болған до этого. Бізде где-то тағы осындай лапкилардың өте көбі болған. Біз олардың бәрін жоғалтып алдық. Еще бізде ең кішкентай лапки болған. Мынау бізде ең үлкені, еще тағы ең кішкентай болған. Кішкентай примерно осындай размер. Біздің ең липкий лапкиміз. Қысқы, короче. Давай істеп көрейін. Ужас. Қалай ұнады енді мына қолдан? Осылай қатты липкийміз. Что? However, Мыналар. Вот, достар. Хип, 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 хип. Мынау алынбайды қолдан, қазір алып көрейін. Алынды. Менің қолым прямо липкий. Ё. Лапки. Мына Мына жанып айтады. машиналардың достары болсын. А, яғни төртеуін ба? Иә. Или мамасы болады. Нездің головасымен бірдей лапки. Болды, иә, барлығын көрсеттік. Лапкилар, лапкилар. Давай бәрін араластырамыз. Ой, ё-моё. Гам болды ғой. А, Давай енді ойна. Ай, көтере алмайсың ғой. Ой. Все, ладно, давайте, достар. Бізде осындай лапкилар. Мынаның бәрін қайтып ішіне салатын боламыз. Всем, всем пока. Жанель.